Саламатсыздар ма? Ассалаумағалейкум. Менің есімім Алихан болады. Мен Қызылорда қаласынан боламын. Merlin Hills Group компаниясының партнері боламын. Қазір мен сіздерге бүгінгі эфирдің тақырыбы табыс табудың түрлері туралы айтатын боламын. Жалпы әлемде біреулеріңіз білерсіздер, біреулеріңіз білмессіздер, табыс табудың екі түрі болады екен. Оның біріншісі сызықтық табыс деп аталады. Көрініп тұр ғой? Сызықтық табыс. Екіншісі пассивтік табыс деп аталады. Пассивтік табыс деп аталады. Енді өздеріңіз білесіздер, әлемде не бар? 100% адам бар. Келесіздер ғой? Мен, сіз, ол, олар деген сияқты. Дәл сол сияқты 100% не бар? Ақша бар. 100% ақша бар. Енді әлемнің 80% адамы, әлемнің 20% ақшасын мынау сызықтық жолмен табады екен. Көрініп тұр ма? Сызықтық жолмен табады екен мынау. Әлемнің 80% адамы әлемнің 20% ақшасын мына сызықтық жолмен табады екен. Ал әлемнің 20% адамы әлемнің 80% ақшасын мынау пассивтік жолмен табады екен. Жазып қойсаңыздар болады, өздеріңізге жазып алсаңыздар, мен қазір өшіретін боламын. Енді бірінші сызықтық табысқа мен мысал келтіріп кетейін, мысал факт, дәлел келтіріп кетейін. Өздеріңіз білесіздер, бұл сызықтық табысқа кез келген нәрсені жатқызуға болады. Мысалға айтқанда, үкіметте жұмыс жасайтын мұғалімдер, базардағы саудагерлерді айтсақ болады, мысалға. Одан кейін тағы да госоргандар, дәрігер, барлығын осы салаға, осы табыс табу түріне жатқыза аламыз. Мысалға, қазіргі уақытта Қазақстанда орташа айлық есебі, айлық көлемі шамамен 80 мың теңге деп алайын. 80 мың теңге. Уақыт өте келе, мысалға жұмыста тұрдың 80 мың теңге болды. Әрі қарай сіздің стажыңыз өсті, уақыт өте келе премия қосылды, үкіметтен айлық қосылды. 120 мың теңге болсын, 100 мың теңге болсын. Табыс көзіңіз. Араға тағы 5-6 жыл, болмаса 10 жыл салып, сіздің айлығыңыз 120 мың теңгеге өсті. Көрініп тұр ода? Жазғандар. Көрініп тұр ма? Күнде шықшы деп отырсаған керек. Кім? Динара, Индира ханым. Көрініп тұр ода? Енді мен айтайын сізге, 5 жылдан кейін 100 мың теңге, 80 мың теңгенің құнына түсіп қалады. Осымен келісесіздер ма? Қалай ойлайсыздар? Жауабын оқытсаңыз. Жауап жазатқан жоқ. Жазатқан жоқ па? Келіседі, кім келіседі? Мен келісемін, бұл факт. Неге десеңіз, қазіргі уақытта неше түрлі инфляция болып отыр, ақша құнсызданып. Осыдан 5-6 жыл бұрынғы 20 мың теңгемен қазіргі 20 мың теңгенің құны екі бөлек. Цифрасы бірдей, бірақ құны басқаша. Құны әлде қайда қазір құнсыз, өткен жылғы алдыңғы уақыттардағыдай емес. Одан кейін 10 жылдан кейін де мынау жаңағы 100 мың теңгеңіз, 120 мың теңгеңіз, мынау 100 мың теңгенің немесе мынау 80 мың теңгенің құнына түсіп қалатыны дәлел. Факт. Енді біз адам болғаннан кейін кез келген адамның алға қойған мақсаттары болады. Материалдық жағынан, материалдық жағынан. Мен мысалға үй алғым келеді дейді, біреулер машина алғым келеді дейді, біреулер бизнес ашқым келеді дейді, бастағым келеді дейді. Енді кез келген адамдан сұрасаңыз, айтады, менің бір жақсы машинам болса, бір 20 мың доллар тұратын, есептеп көрейік та, 20 мың доллар тұратын, мысалға машина. 20 мың доллар. Одан кейін машина деп қойын.
20 мың доллар тұратын машина. Одан кейін тағы не болғанын қалайды? Өзінің үйі болғанын қалайды. Бір примерно қанша теңге кетеді? Қанша теңге кетеді? 10 мың доллар. 10 мың долларға ма үй? Ойбай жоқ, 10 миллион. Минимально 10 миллион. Мысалға 20 мың долларға сіз машина алып тұрсыз. 7,5 миллион. Иә. Үйіңіз бір нормальный үйде тұрғысы келеді адамдар. Бір шамамен бір 50 мың доллар деп алайық. Сізге де жоқ, маған да жоқ. 50 мың доллар. Хорошо. Үй. Иә? Одан кейін бизнес ашқысы келеді. Бір кісілер. $100,000. Енді барлығын қосқан кезде қанша болады? 170 мың доллар. 170 мың доллар болады. Енді мына айлықпен мына нәрсені қанша уақытта жасауға болады деп ойлайсыздар? Өзіңіз. Сіз негізі біз жинамаймыз да? Егер мұнаны жинап көрсеңіз қанша болады? Қосып көрейікші. 120 мыңды 170 мың доллар. 170 бөліңіз 120 мың. 120-ға. 170 мың бөлесіз 120-ға. Ойбай, 1416. Айма ол не ол? 120 мыңға бөлу керек қой. Почти что 14 жыл. 14 жыл. 14 жыл. Егер де 14 жыл, 14 жыл, егер сіз мынаны 120 мыңды жинап отыратын болсаңыз, мына ақша шығады. Бірақ біз 120 мың жинай аламыз ба? Мынаның ішінде не бар? Біздің кредит бар, тамағыңыз бар, киіміңіз бар, жолыңыз бар, единицаңыз бар, айына салатын 3000 теңге минимум бір телефонға, бір нөмерге да. Менде мысалға өзім айына 6000 теңге салады. Неге 3000, анаған 3000 екі нөмерге. Одан кейін тағы не бар? Тойыңыз бар, айына минимум 3 той болады да. Мынадан жалпы айтқанда жинау мүмкін емес. Келесіз қой, а? Келсем. Дұрыс айтасыз. Міне әлем бойынша, статистика бойынша мынау сызықтық табыспен мына арман мақсаттарына 2% адам жетеді екен. Онда да қартайған шағында. Түсіндіре алдың ба? Түсінікті ғой, а? Оны кез келген саланы алыңыз. Мысалға дәрігерлер, мұғалімдер, базардағылар, мысалға жаңағы тағым сантехник, плотник, электрик деген сияқты кез келген үкіметтік жұмыстарды, органдағы жұмыстарды алуға болады, мысалға. Түсінікті болса, егер жазып алсаңыздар өшірейін. Енді жазып алғандарыңыз дұрыс болады. Енді екінші табыс көзі бұл пассивтік табыс. Жаңа айтып кеткен. Пассивтік. Мектеп болмаған, кешіріңіздер. Бәрі күшті. Жаза қойын, мен сауатсыздым деп. Бір ақша табам десе. Иә. Болды, самыңдалым. Табыс. Енді бұл қалай көрінеді? Бұл не? Қалай бұл пассивтік табыс? Жаңағы сызықтық табыста бұлай. Мысалға, бұлай сызар едім мен. Сызықтық табысты қаншалықты көп жұмыс жасасаңыз, сізге соншалықты не болады? Ақша, табыс көп түседі. Жұмысыңыз азайса, табысыңыз да азаяды.
егер сіз мүлдем жұмысқа шықпайтын болсаңыз, сізге мүлде ақша түспейді. Жалпы жаңағы айтып отқан мысалға базарды мысал келтіріп отырмын ғой. Қаншалықты затын көп сататын болса, ол соншалықты көп табыс табады. Заты аз өтсе, жұмысы аз болса, табысы да азаяды. Ал егер мүлдем базарға шықпай қойса, мысалы карантин қазір карантиннің кезі, жұмысқа шықпай барлығы жабық, ол кісілерге табыс түсіп жатқан жоқ. Дұрыс айтасыз, иә. Енді екінші жаңа пассивтік табыс дегеніміз былай. Ол мен былай сызамын. Пассивтік табыс дегеніміз былай. Басында көбірек жұмыс жасайсыз, табысыңыз аздау болады. Уақыт өте келе жұмысыңыз азаяды, табысыңыз көбейе бастайды. Күн келеді, сіз егер мүлдем жұмыс жасамасаңыз да, сізге бір қалыпты контрольдің арқасында, бақылаудың арқасында табыстар түсіп отырады. Осы нәрсе мүмкін деп ойлайсыз ба? Қалай ойлайсыз? Иә, мүмкін. Жазып жатыр ма жақта? Мүмкін ба мына жағдай? Иә, келісіп жатыр. Келісіп жатыр ма? Келісіп жатса, мен сөзімнің дәлелі болу үшін тағы да бір мысал келтіріп кетейін. Кез келген саланы алуға болады. Бұл жақта да мысалға айтсаңыз, актив центрді алуға болады. Одан кейін магнум дейді, кешкери дейді, магнум. Соның мен активті мысалға келтірейін. Например, актив байланыс операторы, я? Актив. Активті ең бірінші Қазақстанға 1997 жылы ең алғашқы түріктер алып келген екен Қазақстанға. Олар не істеді? Басында келді да көп жұмыс жасады. Қандай жұмыс жасады? Өзінің жаңағы телевишкаларын, өзінің антенналарын барлығын құрып жұмыс жасады. Бірінші уақытта мүлде табыс таппады деп айтсақ та болады. Неліктен адамдар сразу барлығы бірден активке көшіп кеткен жоқ. Уақыт өте келе не қылды? Адамдар үйрене бастады, жұмыстары азая бастады. Оған бір қалыпты жаймелеп табыс түсе бастады. Күн келді. Қазір екінің бірі активті қолданады. Жарнамасы болмаса да. Неліктен өзінің қажеттілігі үшін қолданады. Біз өзіміз үшін единицамызды, балансымызды ай сайын салып тұрамыз. Мегабайтымыз бір нәрсе көріп атамыз, таусылып қалды, сразу саламыз Каспий-коптан. Өзіміз үшін салып атамыз. Ол мысалға активті алып келген түріктер қазіргі уақытта қай жақта жатып, не істеп, қай жақта дем алып жатқанын білмейміз. Қазір кез келген актив центрге барыңыз, қандай түрек отырады. Даже біздің қазақ азаматтарды жұмысқа жалдап, сол нәрсені бақылау арқылы қазір бір қалыпты бақылаудың арқасында табыс тауып жатыр. Түсінікті болды ғой? Бұған тағы да мысал келтіре аламын. Например, Қызылорда өзін келгізген әлемде қазір не бар? Магнум бар, иә? Мысалы, Қызылордада, Арай Сити Моллды алайын. Ол не істеді басында? Нені жер алды, одан кейін оны сызды, планын сызды, стройка жалпы жасады, жұмыс жасады, көп деген жұмыс жасады. Одан кейін табыс таппады басында. Уақыт өте келе бірінші стажы бітті, екінші стажы бітті, жаймендеп арендаға беріп қойып бастады, одан кейін табыс жаймен түсіп атты. Қазіргі уақытта да мысалы демалып отса болады, демала берсе, оған бір қалыпты арендаторлар өзлері үшін жаңағы аренданың ақшасын апарып береді. Кез келген жаңағы квартира, кезінде квартира алып қойған кісілер болса, мысалға былай ғой. Мысалға, кезінде осыдан бір 10, 15, 20 жыл бұрын біздің әке-шешелерімізге мынандай ақпарат келген. Алдағы уақытта квартираның бағасы қымбаттайды. Қазір ол кезде мынандай болған ғой, машина мен квартираның бағасы бірдей болып тұрған. Датауы бір бутылкаға машинаны айырбастап араққа
бір бутылкаға үйді айырбастап, сондай почти тегіншілік кез болған. Сол кезде бір кісілер ақпарат келді бір кісілерге. Мына квартираны алып қойыңдар, 5-6 аудан ертең уақыт өте келе соны арендаға беріп қоясыңдар деген ақпарат болды. Ол ақпаратты қабылдағандар сол кезде алды. Қазіргі уақытта кез келгеніне барсаңыз, мысалға квартираға беріп қойған, болмаса офис қылып жасап беріп қойған. Оларға не қылып жатыр? Пассивный доход түсіп жатыр. Ол жұмыс жасамаса да. Дәл сол сияқты негізі мынадай табыс табудың, пассивтік табыс табудың түрі бар. Дәл қазіргі уақытта оны да бір мүмкіндік деп қабылдаңыз. Бұл жерде ешқандай зат сату жоқ. Жалпы мен мына жолмен енді айтады кейбіреу. Бизнес жаңағыда сен айтып жатсың дейді, магнум салу, анау салу, не салу дейді, жаңағы оны ашу үшін ақша керек қой, көп капитал керек қой, вложение керек қой дейді да. Енді шағын өзіңізге вложениемен оны жасаудың түрі бар, ондай сала бар. Менің жасап жатқан салам дәл сондай, дәл осы пассивтік доход түрі. Ол туралы білгілеріңіз келсе, маған дайректке, жекеге шықсаңыз болады. Болмаса сілтеме арқылы жоғарыда өтіп, WhatsApp нөміріме хабарлассаңыздар болады. Тағы мынау бойынша сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақ болса, қойсаңыздар. Айтады ғой. Айтады, кто владеет информацией, тот владеет миром дейді да. Жаңағы кісілерге кезінде ақпарат болды оларда. Олар алып қалды. Қазір соның жемісін жеп отыр. Дәл қазір сіздерге де дәл осындай ақпарат келіп тұр. Оны алып қалу, оны пайдалану, ондай мүмкіндік келіп тұр. Пайдалану, пайдаланбау өздеріңіздің қолдарыңызда, құрметті ағайын, құрметті оқырмандар. Осы жерде менің бір мысал болғанда притча есіме түсіп тұр. Айта кетейін, пайдасы тиіп қалар мүмкін. Бір күні бір ұстаз болған екен. Ол ұстаз қандай сұрақ қойсаң да кез келген сұрақтың жауабын біледі екен. Оны көптеген оқушылар болады, шәкірттері. Сол шәкірттердің арасында біреу болады екен. Басқалардан ақылды шамалы қулау. Үнемі ойланып та жүреді екен. Мен мына ұстазымды қалай алдасам болады деп ойланып жүреді екен. Бақшада ойнап жүріп, айтады ғой жаңағы, қалай алдаймын мен? Қандай сұрақ қойсам да жауабын біледі дейді. Сонымен бақшада сатта ойнап жүріп, гүлге қонып тұрған көбелекті көреді. Опа дейді, мен таптым дейді. Ана көбелекті ұстап алып, мен қазір ұстазыма барамын. Мен ұстазынан сұрайын дейді. Мен қолымда көбелек өлі ме, тірі ме? Егер де маған өлі деп айтатын болса, қолынан ұшырып жіберемін дейді. Ал егер тірі десе, қолымен жай қысып, жерге тастай салам дейді. Сонда жауабын таппай қалады дейді. Сол барады солай, ұстаздан сұрайды. Ұстаз, мен қолымдағы көбелек өлі ме, тірі ме? Ұстазы былай кітап оқып отырады екен. Өйтіп жоғары қарамайды да. Қарамай, балам, өз тағдырың өз қолында деген екен. Сонда оның айтпағы, сен оны қысып өлтіресің ба, болмаса оны жібересің ба, ол сенің қолында деген екен да. Бұл енді бұл притчаның, әңгіменің түпкі айтар ойы қандай? Қазіргі уақытта сіздерге келіп тұр, мүмкіндік пайдаланып, өздеріңіздің арман мақсаттарыңызды, материалдық жағдайларыңызды дұрыстайтын мүмкіндік келіп тұр. Құрметті ағайын, соны пайдалану, болмаса сырттан бақылап отыру, ол өздеріңіздің қолдарыңызда. Өздеріңіз просто салыстырып көріңіздер. Мен егер осы бизнесті, осы кәсіпті бастап 5 жылдан кейін кім боламын? Болмаса қазір жүрген жүрісіммен 5 жылдан кейін кім боламын? Қандай боламын? Сұрақтарыңыз бар ма? Дұрыс айтасыз дейді. Бәрі өз қолыңда деп жатыр. Сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар. Қанша уақыт болды? 23-те қараш. 20 минут уақыт бар. Бүгінгі тақырыпты аша алдым деп ойлаймын. Сіздерге айтарымды, түпкі ойымды жеткізе алдым деп ойлаймын. Толығырақ мына пассивті табысты қалай табамын дейтін болсаңыздар, маған жазуыңызға болады, жеке звондауыңызға болады. Аптасына 7 күн 24 сағат онлайнмын, дайынмын. Егер де сұрақтарыңыз болмаса,
келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар. Менің эфиріме келіп қатысып, тыңдап, өздеріңіздің ойларыңызды, өздеріңіздің көзқарастарыңызды өзгертуге кішкене болса да түрткі болған болса, менің мына эфирім айтқаным, онда мен қуаныштымын. Келесі эфирде мен Құдай қаласа осы жаңағы айтып отқан табыс түрімен бөлісетін боламын сіздерге. Жақсы, сұрақ бар ма екен? Жоқ па екен? Сұрақ жатқан жоқ. Иә, өте дұрыс айтып жатыр деп барлығы сізді қолдап жатыр. Рахмет. Енді ауадан алып ештеңе айтып жатқан жоқпын, барлығы өзіміздің өмірімізде болып жатқан факт нәрселерді айтып жатырмын. Мен айтып жатқан жоқпын, чтобы жаңағы мен айтып отырмын, үкімет пассивна осындай деп айтып жатырмын ғой. Бірақ мен айтпаймын, үкіметтің жұмысы жаман, ол жаман, оны жасамаңдар деп айтпаймын ешкімге. Құдайға шүкір, Аллаға шүкір, әке-шешеміз бізді сол нәрсемен асырап келді. Асырап келді, өсірді, киіндірді, тамақтандырды. Рахмет, шүкір. Бірақ ол айтады ғой, үкімет байытпайды дейді. Үкімет өлтірмейді, бірақ байытпайды дейді. Енді біз ішіп жеп жатырмыз, ішіп жеуімізге жетеді. Бірақ біз адам болғаннан кейін, адам баласы болғаннан кейін бұл өмірге ішіп жеу үшін ғана келген жоқпыз. Біздің де алға қойған арман мақсаттарымыз бар, орындайтын да. Ішіп жеуге ғана келетін болсақ, біздің анау айтайын ба айтпаймын ба? Айтыңыз, жасыңыз нешеде сұрап? Біздің жаңағы хайуандардан айырмашылығымыз шамалақ болады да, вообще жоқ десек те болады, например. Артық айтсам кешіріңіздер, негізі да, тек қана ішіп жеуге келетін болсақ. Дұрыс айтасыз. Сол үшін біз адам болғаннан кейін, олардан айырмашылығымыз, ойлау қабілетіміз болғаннан кейін, армандау қасиетіміз болғандықтан жаңағы нәрселерді жасауға жетпейді. Сол үшін дұрыс түсіне біліңіздер, артық айтқан жерім болса кешіріңіздер. Менің жасым 20 және бірнеше жылдар деп па. Мына жақта жаңағы Төлеужан деген кісі жазып жатыр, бас жағын тақырыптың көре алмай қалдым дейді. Эфир сақталады. Сақталады дейді. Эфир сақталады, иә. Эфир сақтап қойыңыз деп өтініп жатыр сізден. Сақталады. Менің жасым 27-ге осы жылы Құдай қаласа толамын. Бойдақпын, үйленбеген, сотталмаған, басы бос қыздарға жарнама десе. Өзім жарнама отқан ба? Жоқ, әзілдеп жатырмын. Әзіл. Тағы да сұрақтарыңыз болса? Нұркен мырза жазды, қарапайым тілде күшті түсіндірдіңіз дейді. Қуаныштымын. Иә, Құдай қаласа эфир сақталады. Тағы да сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Егер болмаса, даусым нормально естіліп жатыр ма? Егер болмаса, эфирді аяқтайық. Сіздердің де, біздің де уақытты алмай. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Карантин Құдай қаласа тезірек бітсін. Ешкім ауырмасын. Деніміз сау, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Өшіреміз. Завершить деді.